армысыңдар ағайындар, тыңдарман оқырған қалың, бүгін маусымның 19-ы хижра мен қалында келесі мына айдың 4-ші жұлдызына кеттім. Яғни осы әр нәрсенің 5-ші жұлдызына кеттім. Әр нәрсенің өзі сосындай күнтізбеменен хижраның 9-ынан белгілі бір сандар пайда болып отырады. Ол енді бұл осы біздің ақпараттық тұрғыда, әлемдік ақпараттық тұрғыда кітаптар жүйесінде жалғану, яғни рухани құраттарға жалғану болады. Сол рухани қуаттың енді 6 деңгейі бар. Барлық нәрсе Алла тағала қозғалыстан бастап, жаралыс бас қозғалыс, қорғалысқа кетіп қозғалыс дегеннің өзінде мағына. Мұнда жаралыс бас қозғалыс, қозғалыс ол жан. Алла тағала бірінші осы жар қозғалыс жаратқан, сол қозғалыстан барып оған енді біз қозғалысты көбейтіп отырамыз. Өйткені біздің әлем қазір кеңген сайын, әлем осындай кеңістікке шыққан сайын, әлемде осындай осы барлық білім ғылым осы өркениеті дамыған сайын, яғни қозғалыс жанның көбеюіне қозғалыс міндеттірек. Қозғалыс дегеніміз өзі сол болса әруақ деп аталады. Сондықтан біз енді қазір әруақ ұғымын түсіну үшін мына қазіргі тарихатта басқа бір ілім сопылық ілімдер ізденушілерде қарап отырсаң, осылардың бәрін түп негізінің бәрін ақпарып қопарып жатыр. От, су, жаратылыс заманы, рух қалай болады, ал айналып келгенде адам өзін танып, өзіндегі қуаттар қалай меңгеріп, оны бір қуатқа айналдыру деген жоқ. Сондықтан енді арасындағы жік үзілгеннен кейін барып бір тарихта бір кезеңдегі жақсыларға соған ілімді меңгерген жалғаны болып, сонымен барып біз маңдай көшін көзін ашамыз. Әрі қарай біз Аллаға жақындаймыз, біздің піріміз жақындайды дегеннің бәрі қате ұғым. Сол сияқты мынау ханафи мазхабыменен біз енді жәннатқа барып кетеміз, жүрегіміздің бәрін білдірмейді деген ол да қате ұғым. Бұның бәрін енді бірақ ата жолында да қазір осы сендердік зираттатып осы бата алып береміз аруақтардан. Сосын мен сендер керемет осы бақытты болып кетесіңдер, жолдарың ашып кетеді деген осылардың бәрі қате ұғым. Енді қазір біздерді осындай секта деп мынау көбілер терезелерден орыс несінде бөлімде талқылап жатыр. Ішінде мен мына қамшы ұстағанды көрсетіп берген, бұған біз енді қуанбасақ ренжімейміз. Себебі неге? Бұл біз бір бірімізді осындай бір сүркей аттау үшін Құранда айтқан, сендер өздерің аяқтарыңнан тұрған бір бірін сүркей аттақпаңдар деген. Сүркей ат деген осындай бір біздің денімізге келмейтін, соның рухани дәрежесіне анықтай алмайтын аттарына сол секта атаушылар. Енді қарам біздердің сол жинаған халықта осы садақамен осы бір жерге жинастырып жатқан солардың бәрі қаралықтары өздері жүктенеді. Мінекей бұл да бір құдайдың кереметі. Осыдан барып қазір ата жолындағы мәңгүліктеніп жатқан көп еркектер ояна бастайды, әйелдеріміздің жаны тіріле бастайды. Сонан кейінгі бізге осы бүкіл әлем қазақтық әлемге жан беретін ата жолының қозғалысы басталады. Бұл да мінекей қазір біз үшін қуаныш. Сондықтан енді тек қана біз өзіміздің жақын осы ата жолының ішін жамандамас екен дейміз әуелі. Кейінге сосын айтармыз, сендер мазхабшы дінші, сендер жамандамаңдар, сендер оны жамандаса басқа ел жамандасын деп. Сол сияқты олар сөйтіп өз жүктері осы ауыртпалықтар алып отырады. Осындай жүктердің енді ауысуы мына кеше айтып кеттік, әдет пен қылықтан пайда болады деп. Әдет деген мынау не біздің осы көру, есту, ойлау, сөйлеу сен осы мұның бәрі осы әдеттің негізі болады. Бастағы 4 жын мінекей әдет осы бастан басталады мінекей. Сондықтан ол көркем сөйлеу бүкіл нәр осы Иса пайғамбарымызбен інжілмен байланысты. Бұл енді еркектерге тән құбылыс, мына әдетті яғни жын қуатын меңгеру, сол әдетті қуатпенен мынау яғни бүкіл сөз арқылы сенім қуатын меңгеру ол еркектерге тән. Ал иман қуатын бұл қылықпен байланысты, иман қылықпен байланысты, сенім әдетпен байланысты, ол әйелдерге тән жұмыс. Сондықтан адам атамыздан Хауа анамызды жаратқан кезде 11 санды қабырғадан жаратқан дейді. Яғни ол не осы бүкіл сезімнің, қылықтың негізі, білімнің негізі сол 11 санмен байланысты. Бұның бәрі 11 сан қозғалыс. Біз тасбихті 11 сан сопылық тартқан кезде бұл қозғалыс мінекей, яғни жарға қосу деген осы болады мінекей. Сондықтан мына жаралыс бас қозғалыс, қозғалыс деген қолғабыс деген міне, сол қолғабысты
қолғабыс еркектен болады, қозғалыс әйелден болады. Мінекей осындай екі жарты бітін қозғалыс пен қолғабысты біріктіріп, осыдан барып пайда болатын қазір енді біздің бүкіл ойымыз, бәріміз біздің сол сыртқы өрісімізге араласады. Сонан барып біз ойды өрістен аламыз. Сондықтан мына қызды қырық үйден тыйым деп басқа нәрсені көрсетпей, қазақта бойын бой жетті деп атайтын себебі ол сол мына бойы таза, өрісі таза болса, ол қылығы таза болады. Қылығы таза болса, еркек адамға беретін мінекей мына сананы неге сезім деп атаймыз біз? Сонда мына сананың ең төменгі дәрежесі ол етекті қуат, сезім, соны айтады, міне содан басталады. Мына етекті деп атайтын себебі әр нәрсе төменгі нәрседен басталады. Осыдан барып біздің мына әйел мен еркектің арасындағы бүтіндік, әйел мен еркектің арасындағы махаббат, әйел мен еркектің арасындағы жақындық содан пайда болады. Бірақ қазір біз керісінше бұның бәрін біз не істедік, мына гендерлік теңдік деп бүкіл рас елбасымыз мынау қаншама мына қазақта бұрын енді болмағанда өндірістік мына білімді дамытуға үлкен бір алла тағаланың болған бір арадағы бір белгісі шығар, сондай жасағанмен де керісінше екі есе рухани біз төмендеп кеттік. Біз кеңес үкіметінің кезінен де төмендеп кеттік мінекей. Сондықтан қазір біз ажырасу көп, міне бала осының бәрі неден пайда болады? Ажырасу мен мынау қарасам құранда айтқан, сендер әйел мен еркек бір бірін киінісіңдер деген, керек кезінде жақындасыңдар деген. Яғни бұл некеменен қатынасты айтады. Содан кейінгі мінекей әйел сендердің еліндіктеріңді керек кезінде барыңдар деген. Мінекей көрінбе әйелдің артықшылығын өзі сонда қазақта бес бересі алты алас бар деген. Еркек алтауын береді, бесті алады, мінекей он бір сан деген осындай бес пен алтының қосындысы. Еркек алтымен байланысты рухпен, әйел беспен байланысты. Бес деген ол жандық, мына қылыққа байланысты. Абай атамыз айтқан сол бес нәрседен қашық бол, бес нәрседен асық бол деген осы бес қылыққа әйелдерге тән. Бұл Інжілде де осылай баяндалады. Сонымен енді бұның бәрімен тәжірибеден өткізіп, бұның бәрі әлі айтыла беретін жандық ғылым, мұның көп нәрсені менің көзім жеткіздім. Яғни әйел мен еркектің бүтіндігі, әйелдің бойының тазалығымен, еркектің бойының қуаттылығымен, бір біріне осындай бой өрістерін, еркектен әдеп, мына осы рухани қуаттарды әдеп киімін алады мінекей. Әйел мына неке қатынас арқылы керісінше әйелде мынау тазарған сезімді, қылықтарды еркекке өтеді. Осыдан барып бір бүтіндік пайда болады. Яғни мінез ұқсастығы бірдеге бірге ұзақ уақыт өмір сүргеннен кейін тіптен бір біріне түрлерінде ұқсастығы пайда болады. Бірақ оның бұл бұрынғы замандарда, қазіргі заманда мінекей біздің мына қыздарымыздан жас кезінен бастап шалбармен немен өткен қылықсыз еркекті қылықпен оны тіптен әдетке сол қыз күнінен бастап, жас күнінен бастап жалғап жатқаннан кейін оның бойларында тұрған әртүрлі сасығыштар олар бейнінен кете береді, кете береді. Енді соның күйеуіне, күйеуге тиген жалғанған кезде сол міне төсек қатынастың біраздан кейін еркектің өзі жиренеді, мына жиіркенеді. Бұл осы ма деген сияқты, мына көрдің ба, сезім қуаты алынмайды. Сезімді қуат, таза қуат жоқ. Керісінше ылғи лас нәрселер алғаннан кейін осындан бастап еркек мәңгүт болады, жетесі де жабылып, тек қана осы мына дүниеге құштарлық, әйелдік мінез және етек басылып пайда болады. Немесе мынау оның рухы тегінде мықтылық болса, ол қарсылық пайда болады да екі ортада ұрыс, жандық, жанжал, немесе бірін бірін алдау, зина, немесе азар соғар соқтырады. Осының бәріміз қолдан жасап жатырмыз. Мұның бәрі біздің мына бой өрісімізді сақтай алмау, тазалықты, тән тазалығын меңгермеуден, осыдан барып біз жалған теріс білімдерге айналып, тек қана біз тәнді емдеумен ғана айналысып кеттік. Оны тазарту жағын мүлде қойып, соны дәрігерлердің өзі жан сақтау ет, жанның өзі неге білмейді. Осыған енді байланысты қазір мына ата жолында осының барлық үлгілері бар. Біз оның бәрін бірдей меңгермегенде қандай ауру болсын, соның ол емдеудің өзі сол бой өрісін жетілдіру арқылы, ішқышқылды қозғау арқылы, қамшымен осындай қосымша қуат беру арқылы, оның иістерін шығару арқылы, міне біз қазір осындай жетістіктеріміз бар. Бұны бүкіл әлем жамандап, атаулыны жамандағанмен де біз сол бір екі адам қалғанның өзінде сол алтынмен ол дәлелденетін, құдай оны көбейтуге шебер мінекей. Қандай жақсылықты құдай көбейтеді, ал жамандықтарды бір біріне қосады мінекей. Сол жамандықтар бір біріне қосып жүктеледі. Кейін осылардың бәрі сол айтқан өздерінің сөздерінің қарсылықтарымен қазіргі кезінде ата жолына қарсы шығып, қазір осы жаман осылардың бәрі
жаман аурумен ауырады, болмаса баласы ауырады, басқа ауырады. Әйтеуір бір жылдары келіп осында еңбектеп болса да келуге мәжбүр болады, я болмаса сол қасарысқан қалпында ол дүниеде тұқымы құриды. Екі үш атадан кейін қазір біздің қазақта көп осы әулеттер жоғалып кетеді. Міне қазір осыған белгі түсті, қазір таңбаланып жатырмын, сүйекке таңба түсіп жатыр. Бұның менің бермен қазір шаршап бәрі дүниеменен кәдімгі керемет болу керек. Сол екіарада міне жалған қорқыныштар жатыр. Қытай бізді өйтіп жатыр, анау бүйтіп жатыр, орыс менен екі ортаны біз ажыратпасақ болмайтын болды. Атыңды қазақша осыдан бәрі әбілестің ұрпақтарың, шайтан жамағаттарының әрекеттері. Бұлар енді біраз уақыт алла тағала айтқан, мен кімге жазасын берсем баресті ашып қоямын деген. Сол баресті ашып қойып еркін ойына келген істегендер енді жауабын алатын болды. Бірақ оған да себепші мына ата жоқ, біздер боламыз. Қазір біздер мына еркектердің бәрі әлсіз, бір бір аққу бір жаңа жесір қатын болсын деп соны соңына түсіп алды да кәдімгі сонымен мәңгіт соны айтқанын бата береді, соны ақыл деп тыңдады да қазір еркектердің бәрі. Бұны енді сатқындық демейді. Оны біз енді мына өйткені олардың бәрі ақылды да мына басқа елдердің жек көрген жоқ, бұл сатқындыққа жатпайды. Бұл енді орысша айтқанда измена предательства деген сияқты бұл болған сөз бе, ол айта берсін. Бұның бәрі былай айтқанда аяғын шалыс барту, тура жолының қисығына жалғанып алу, я болмаса адасу деп адалады, адасқандар деп тұтайтын айтқан дұрыс. Оны біз ол сатып кетті, бүйтіп кетті дегеннің өзі сөйтсе олардың біз күнәсін жүктейміз. Сондықтан бұнда сөзге де абай болу керек. Орыстарда оны оступничество деген, яғни өзінің жолдан тайып кету. Осындай жолдан тайғандар, бұрынғы өзінің ата жолынан тайғандар масқаршылар, бұрынғы ата жолының өзінің осы тектік жүйесінен тайғандар, осы тарихатшылар, ата жолыңды мүлкін тастап қойғандар бар. Олар мынау осы қазір білімдік болмаса дін дегеннің өзі осы елбасымыздан бастап бұлардың бәрі ата дәстүрін тастап қойғандар. Бұлардың бәрін кезек кезеңмен енді өзінің жауаптарын алатын кезең басталды, қиямет дейді. Енді қияметтің жаңа айтқан біз енді алты арасы бес періштеден деген пайда болады. Алты қиямет белгінің кезінде Мұхаммед пайғамбарымыздың өзі айтып кеткен, кеше айтқанымыз енді осыған тоқталып өтейік. Әзірет әлімнің жаңа осындай неден кейін соғыстан кейін осындай күшіне таңғалғаннан кейін сол бірақ пендек сөзбен Рүстем дастан да мен сияқты пенді адам ғой деген ішкі ойын пайғамбарымыз біліп қойған, оқыған ертеңгі түн сол күні түнде әзірет әлі ағамыз түс көреді, түсінде бір кележесі алдында ит тұр екен, ит қаншығы тұр екен, иттің қаншығы ішінде балдары ішінде туылмаған тіріп жатыр екен. Ойпырмай мынау иттері туылмаған балдары неге өліп жатыр деп таңғалып әрі қарай келді, әрі қарай жол сапар шеге береді. Кележесі алдынан жылан кездеседі да, ей жылан мен келе жатырмын, жол бер дейді. Түнде ол жылан қарамайды, көтеріп кесіп жолын кесіп барады. Ей жылан былай тұр деп таяғымен тұр, ол таяғына оралады, аяғы сілксе келіп қолына орады, ақының мойнына орады. Сосын жаңа жыланның атын айтып зорғақтылған екен, ой қойдың қойдың деп. Сонымен бұл қалай мұндай да жылан болады екен ау деп, бұл не деген не деп соны таңғалып әрі қарай келе жатса, алдында бір үлкен бір зәулім қабат қабат үй тұр екен. Ойпырмай мынау не деген керемет үй деп, сол керемет үйге кірсе ішінің бәрі сасық иіс дейді, одан қашып шыққандай болып келе жатса, алдында бір құлаған ескі үйді көреді, тұтым жаңағы тамды көреді, яғни бейітті. Соған қасына келсе жұпары шығыпты, соның жұпары иісінен дем алып тынығып алып әрі қарай сапарға шығады. Сөйтсе бір алдынан бір бақшаға кездеседі. Бақшаға кездескенде сол бақшада сайрап тұрған бұлбұлды көреді. Бұлбұлдың қарасам бұйырып сайрап тұр, керемет ән салып тұр, бірақ алдында ыдыста боқ тұр екен. Боқтан соң шығып қойып шынайды, ойпырмай өзі бұл оған боқ жүрген қандай бұлбұл деп таңғалып сөйтіп жаңағы әрі қарай сапарын жалғастырады. Сөйтіп сапарын жалғастырған алдында бір есепті қария тұр екен, жерде торсық жатыр екен. Балам дейді, ана торсықты маған алып берші дейді. Дереу бұл алады да атының үстінен сол еңкейіп тартсақ атып тізеден кіріп баратыр, жерге түсе қалып оны көтерсе өзі жерге кіріп барады. Сол кезде қария тұрып ақсақал басын шайқап өзінің аса таяғын басын іліп алады да торсықты тартып алып өзінің алдынан кіріп кете береді. Сонда тұрып таңғалған екен, соншама бұның қандай мынау ғаламат күш деп. Бұның бәрі енді астары сөйтіп болып пайғамбарымызға келіп жауапқа келгенде пайғамбарымыз тоқта дейді. Бұны мен айтайын деп сенің алдында ана кездескен ол күшік, итінің ішінде күшіктерін көріп жатқаны осы мынау қияметтің белгісі болады. Сондай заман келеді,
шешесінен тумай жатып, мынау ақыл айтатын балдар болады деген, яғни үлкеннің жағасынан алады, әлі ауыз сүтін кетін ақыл толмағандар осындай бір ақылшы айналады, сондай заман келеді деген ол неден пайда болады? Сонда ана қаншық, мына әйелдердің қаншықтағынан пайда болады, яғни рухани ділді азат. Әйелдеріміз қаншықталады, яғни еркектік сипат қала бастайды, сонымен енді хайуандық неге жалғанады. Жалпы әйел дегеніміз өзі жәндікпенен байланысты болу керек, осындай жағдай болады деген. Сонан екінші, сен алдында мына жыланмен жаңағыдай бір хикмет жағдай келесің, ол жылан деген сол қиямет кезінде әйелдер сондай жыланға айналады деген. Ол сенің айтқаның сен алдыңды кесіп жүретін болады, егер оны мына не қылатын болсаң, таяғың сілтесін, таяғың болады, болмаса қолыңа мойның болады деген. Қазір әйелдеріміздің мінекей біздің таяғымыз түгі бүкіл бәрімізге оралған, мына қазір қолдарын жаңа ашты ғой, сол кезде қолыңа оралған еркектердің, сенің таяғыңа жаңа оралғаны қазір болса еркек істейтін бүкіл мынау бақсылық, мына еркектің бәрін әйелдер қазір өздері сіркілдеп бақсы болып кетті. Мінекей мойныңа оралып сен жалынып тұратын, міне ол қазір болса перілік, бүкіл ненің бәрі қазір мойындарын жауып тұр. Сосын кез келген еркекті әйел осындай ненің өзінің жылан арқылы басқаруға ол сондай дәрежеге жетті. Осы мінекей хикметтің белгісі, ол үшінші белгісі, яғни ол да бір ғылыммен сәйкесті. Сонан кейінгі мынау қабат қабат үй салып іші сасығыс болады, хикметке жолыққан. Бұл қазір біздің барлық өміріміздің бәрі өзіміз дүниеменен бағаланып, кімге осындай зәулім үй болса деп бірнеше рет үй алып, оның бәрін, бірақ соның бәрін құранмен толтыру жағын біз үйіміз кең болған сайын оның ішінде бала да көп болу керек, соған байланысты өзі алатын нұр да көп болу керек, яғни құранның кітабынан алып. бірақ біз бір екі адамға бір 100 квадрат үй салсамыз, оның ішін сасық иіске толады, оның иісі тылсымнан жындарға толады. бірақ осындай жағдай, мінекей осы қияметтің белгісі түсі, қазір осыдан енді өз үйін өзінің қашатын заман осыдан келді. Үйді мына құран үнімен толтырып, иіспен, бар іспен толтырып, сонда сол үйдің тұрғындары да өзі соған лайық болу керек, әлі шаршы метріне. міне осындай жағдай келді. Сонан кейінгі, мінекей мынан кейін құлақ болған тамда мына жұпар үй салдым деген, қазір біздің елбасымыз айтқан, сендер кез келген зиратта сендер неғып алмаңдар деген. бұның да өзі осы қияметтің белгісі. қазір біздің ата бабаларымыздың арақтары жоғалып келеді, қаншамасы осы жұпар иісін халыққа бере алмайды. бірақ оны біз енді барының өзін былғап, мынау қалай болса солай. қазір қарасаң суреттер, жалаңбас еркектер қолы ашық, қолында зені бар, жалаңбас зиратқа барады. жарайды, еркектерге енді ол жын, ол жерден жынын ауысар, әйелдерің шалбар киіп жалаңбас бар, өздері сасық іске толтырып кеткен. ол енді онан кейінгі адамдар біраз уақытқа дейін қанша құран оқыса да ана жер тазармай қалады. мінекей осындай қылып, мінекей міне мұны ел биліктің өзі, мына елді басқа өзіміз осындай зират орындарын, киелі орындарды біз туристік елге мұражайға айналдырамыз деп осыны алып болса, бұл да бір қияметтің белгісі. мінекей осындай жағдай болады, құлаған там деген. мінекей қазір біздің зәулім неғылғанмен алтысында енді ол тылсымнан құлап жатқан там басып көтерілмей жатыр. осындай өйткені онда үй жоқ, оттан ол белгі жоқ, қорған жоқ, дәретсіз қалып осы ластап жатыр, былғап жатыр. ол кәдімгі қарапайым ғана бір жұрттың саяхаттайтын сауық сайран орнына айналып, бұл енді мына қаншама жоғалған, қайлы осы өзінің кезеңін өткен, оған әрине мынау оған да біз қазір мына ата жолы болмаса, қазір тек қана кейкі батырдың ғана басын таба алмай әлі әуре отқаннан не сұрайсыңдар? рухани жаңғырту үшін халыққа ие ақыл айтсын, әуелі өздерін жаңғырта алмай жүріп, соны елге ақыл айтқызып қойғаннан кейін елдің таңбаны өзгеріп, сендерден біз енді қарт қыламыз дегеннен, бұл да осы қияметтің белгісі. сосын бұны енді бұл осы кезең қарап отырсаңыздар, мінекей санасаңыздар, бұның өзі белгі, осы белгілер негізі қияметтің белгісі болады. мінекей осы зиратпен келіп міне тірлеп, енді бұның ар жағында енді мынау бақша деген, ұлт бақшасы енді мына бұлбұл деген, сол ұлт бақшасында айтқан екен, онда пайғамбарымыз, сен сол бақша көрдің, бақшада сол жаңағы тұрған бұлбұл сайрап отырған алдында бақша отыр деген, сол болашақ молдалар солай болады дейді. енді ол кезде бүкіл дінде, білімде бәрі сол мешіт арқылы, шіркеу арқылы, дін адамдары арқылы таратылса, қазір жағында енді біздің бұлбұлымыз көп, тек қана ол мәсхатшы емес, ол тарихатшы ғана емес, ол бұлбұл деген қазір бар біздің жазушы, ақын, осы тілші көбейіп жатқан, осы көгілдір экран сайрап жатқандардың бәрі осы
қолдарға жатады. Бірақ бәлдерінің бәрі жиіп жүргенде қоқ жап басты, жалан бас қолдарын дейтін жоқ. Бұлдар бойларында ешқандай мынандай қорған жоқ, арсауыты жоқ болғаннан кейін от боқ жегенмен бірдей, яғни өзінің мына несі тәні арқылы кез келген иіске жалған боқ жеп жатыр. Міне рухани күні, міне қазір боқ жеген болмаса көп, бәрі ақыл айтады, бәріне қалайды, бірақ айналып келген осындай. Сонан кейін мынау ең соңғы мына ақсақалмен кездесіп, сонан жүгін құн дорбасын алып беріп маған жағдай пайғамбарымыз былай түсіндіреді екен: біз қанша күшті қуатты болғанмен де бұрынғы ата бабаларымыздан біз артық қуатты бола алмаймыз деп. Ол деген не? Ол мына жан қуат. Біз жан қуатты солардан бөлінгеннен кейін біз жандық, біз рухтық тұрғыда қазір біліміміз артады, басқаның бәрі жеткілікті. Біз жандық қуатқа көбейтуге бұрынғыдан әлдеқайда біз шеберміз. Біз пиғыл қуаттарды осындай көбейтуге әлдеқайда бұрынғыдан біз маманбыз мінекей. Бірақ біз жандық тұрғыда бұрынғы ата бабаларымыздан, адам атамыздан бастаған үлкен онан қуатты бола алмаймыз. Мінекей жаралыс бас, қолғас қиын, қолғабыс деген осы. Міне мына осындай жағдайда мінекей қазір бұның бәрі бізге кезінде айтылып кеткен, бірақ біз енді бұның бәрін түсіну үшін біз қазір қарапайым өзімізді өзіміз түсіну, анықтау, жан ғылымы деген бәрін тастап қойдық та біз бәрі түбін қазып жатырмыз. Оқ пенен су, оқ анау тарихшыларды тыңдасаң тіптен миың ашып кетеді да, менің өзімше миым ашып кетеді. Ихсан, ифа, неше түрлі сөздер қойып алған, соның ар жағында өзі болды, сол өзгерді ма өзің? Енді мынау мешітке кірсең де осы уағыздарын көрсең тіптен ана миың ашып кетті, тәуелсіз тағы неше түрлі сөздердің бәрін парақша оқып кіреді да, пәлен дегенде төтесінен қойып болады. Бұлардың бәрі осы мінекей мына боқ жеген маймылдар, бұлбұлдар мінекей осындай бір жағдай пайда болды. Осындайда енді қазір міне сұрақтар көп, мына тарихшылар жағынан көп болған сұрақтар бар. Оған енді жаймен әлі алда тоқтала береміз. Жалпы енді Нұрмұхамбеттің жаратылыс сырына тоқталу жамыз деп біреу сұрапты. Ол бұл қазір айтады бәрі бұрыннан бұл не, мына Нұрмұхамбет деген өзі сол мына біздің айтқанда сол жанның сипаты, яғни мен сипат, соны Мұхамбет деп атаған. Ол қозғалыс, жаралыс бас қозғалыс деген адамдық тұрдағы қозғалыстың басы Мұхамбет болады. Ол Мұхамбет қозғалыс не? Оны сүйіспеншілік дейді, оны махаббат дейді. Мінекей адамдық қозғалыс, махаббатсыз әлемде қозғалыс болмайды. Мінекей адам тұрғыда қандай нәрсені болсын біз махаббатпенен, сол жақсылықпен ғана біз өзгерте аламыз, қозғалта аламыз. Соны енді бұл айналып келгенде қуаттың түрі, бірақ ол адам емес, сол қуатқа ат қойылған таланың 99 есім дегеннің бәрі осындай қуаттың түрі, оған аттар қойылған. Ол адам емес, бірақ ол адамға айналу керек болды да, сөйтіп біз сол қазір 99 есімнің 5-і 10 деген сияқты шамамыз келгенше меңгереміз. Мұхамбеттік сол махаббаттық сипат әрбір адамда сөйткен, сол Мұхамбетпен әлемге рахмет түрінде жүрдім дегеннің өзі, мынау рахмет түрінде түсірдім дегеннің, жібердім дегеннің өзі сол мынау ол қуаттық тұрғыда, аруақтық тұрғыда айтылған, яғни қолғабыстық тұрғыда. Бұны біз енді басқаша түсінеміз де, ой адам атадан Мұхамбет деген ол жоғары, ол бола алмайды, өйткені адам атаның баласы Мұхамбет пайғамбарымызды. Осындай бір мына қате түсірді, қалжастырудың түр-түрі көп. Бұрын пәлен түген айтқан деп, ол әулиелер қалай айтты, олай айтты, оны шаруша қазір білімдер қарап жатса ойынан нешесін шығарып жатыр. Шыңғысхан бабамыз қасында шай ішіп отырғандай тұрып, неше түрлі дерек шығып жатыр, соған біз оқимыз, нанамыз, сөйтеміз, солай болған екен дейміз. Бірақ сол Шыңғысхан бабаның өзінен сұрап алып, ешкімнің ойына келмейді, ол бәрі ол қолынан да келмейді көбісінің. Осындай жағдайда мына мен енді көп зерттедім, мына ой өрістің әсері еркекте әдеп, әйелде қылық, әдеп жаман алға әйелімді апарма дегеннің өзі, өзінде үлкен бар. Мына 9 түрі төбеден келмей, еркек мінекей төбеден 9 түрлі кісілік қуатты алады. Әйел енді өзінен мынау 11 сандық мінекей қылықтың негізін, сананың негізін өндіреді мінекей. Осындай жағдайда мен өзіме бір зерттеу барысында бір үлкен кісі болды, өзі ғұлама, ғалым. Бірақ әйелін көрсең өзімен деп түген кәдімгі жас қыз сияқты қылымсыған, неше түрлі сөз бұған қылығы кәдімгі ойнап тұрған, енді шайтандық қылық дейді ғой. Ешқандай неге жараспайды, аузына келгенін айта салады, сондай сөйтіп жүреді да. Ана кісі енді әйелін тиіп отырып керемет бір сондай бір ақылшы болып жүреді да, бір күндері қарасаң
құтты әйелінің қызын қайталай бастайды. Сосын мен бір күні оңа шығарып алып айттым. Сіз өзіңіз жасыңыз осында 70-ге келсе де, деп кейде арасында осып, әйеліңіздің қылығын неге қайталайсыз дедім де. Бір жақсы өресті өзіңден өзің нелдейміз лас деп. Сосын күлді ясон өзімді байқаным деп. Міне бұл деген неден басына, сендер бір-бірің кейінгісіңдер деген. Біздер сол әйел затынан мұна сыртындағы өрісімен бірге соның терісі ойын, сөзін, қылығын қоса аламыз. Неге ол неге қатынасын кезінде. Сөйтіп оған егер ақылымыз әзіз болса, біз сол қылықты өзіміз қайталап кетеміз. Қазір көп еркектердің өзіміздің елбасымыздан бастап осындай байланып қалуының себебі неге осындай мінекей. Ал осының бәрі мінекей әйелдердің өндіріп жатқан қылығы өте қуатты. Сол теріс қылық, теріс ойменен біз жалғанып санамызды улап жатырмыз мінекей. Сондықтан енді қазір көп әйелдерде осы қыз керемет болып дінді меңгеруге құштарлық пайда болып, ықыластылық пайда болған менде ол енді тазарта бастаймыз. Тазарта бастағанын қаласаң кейіннен онда не пайда болады? Өзінен өзі арасында тағы арпалыс пайда болады. Себебіне ол бұрынғы өзінің өндірген қынық қылықтарын қайттан қорыту басталады. Яғни сол бөрінген көлеңкені кейін сонау Құранда да ескертеді. Сендердің көлеңкелерің ұзын жағын өзім алып отырамын деген. Сол көлеңкелер бізге қайта оралып келеді. Мінекей біздің мақсатымыз да, діннің де мақсаты қалай да болса өзіміздің көлеңкелерімізді қайта меңгеру. Бірақ ол көлеңкелерді біз меңгеріп күйді үлгере алмаймыз. Мұндай жағдайда да не керек? Алланың қазы осы рахметі, Алланың берген шипасы осы көлеңкелерімізді біз әулиенбилер зиратта осы садақа беру арқылы қатын құрамыз сондай бір амалдарменен біз ауыстыруға мүмкіндік бар біздерге. Міне бұл да міне біз алла тағаланың бізге берген үлкен нығметі. Бұның бәрі жазылып жатыр, бұның бәрі айтылып жатыр, қалай орындау керек оның бәрі айтылып жатыр. Бұл жеке жеке енді бізге мына өзіміздің алдымызда отырған шәкірттерге біз соның бәрін үйретуге тырысып жатырмыз. Сонымен бірге бұның бәрі енді айналып келгенде мына қандай қазір маған сұрақ қойып жатыр, мына рухтың ақиқаты кіші әулие деп дейді, үлкен әулиенің ерекшелігі дейді деген осылардың бәрін сөйтіп шариғат, тарихат, мағрифат, хақиқат неге төртке бөлінеді, неге ол құпиялы деген сияқты мынау жеке жеке сұрақ бар. Мен бұларға жауап бере бастасам көп оқырмандар, тыңдармандар олардың түсініксіз болады. Өйткені бұның бәрі кезінде жазылған болған зерттеп көрініп, бірақ айналып келгенде бұлардың бәрі келіп тірелгенде біздің осы өміріміз, құлшылығымыз, намазымыз бәрі бір бірімізге жүректеріміз қосылу, яғни махаббат арқылы болу керек. Яғни біз қазақ бір жүректі болуымыз керек, ол тек жәннат арқылы. Ал енді сол жүрегімізді қосу, мінекей жүректің көзі маңдайда тұр. Мінекей біздің мына жүрегіміздің тағдыры маңдайымызға жазылған. Сол маңдайдың көзі ашу ең барлығының соның нәтижесі болып тұр. Маңдай көз ұжданмен байланысты. Ал енді ұжданды болсын әуелі, оған әуелі жетені толықтыру керек. Жете деген біздің мына осы сыртқы бой өрісімізбенен мына ақылымызды толтырумен байланысты, алты рухтық алталасымызбенен байланысты жете. Сонан кейін бар мынау неміз санамыз, ол бес бересімен байланысты. Міне осындай мынау құпиялар бар. Бұның бәрі қазақтың әрбір тілінде тұр, қазақтың кәдімгі сөзінде тұр. Оны қазір жазып жатырмыз. Көңіл бөлу дейді, көңіл алу дейді, көңіл аулау дейді. Барлық біздің қазір көп мына жасалған амалдардың бәрі айналып келгенде көңілге келіп тіреледі да. Көңіл біздің қуат, мына тән мен жанның арасында екеуінің баласы. Жан оның несі, шешесі, тән оның әкесі болып шығады да оның. Осыдан керісінше мүмкін осыдан пайда, ұждан пайда болады. Сол ұжданды біз көңіл бастапқы көңіл болады, оның алты сипаты болады. Сол біз көңіл қуаттарын бір бірімізге қосу, яғни көңіл бөлу, көңіл алу, осы бір біріне адамдардың арасында қуатасудың көңіл арқылы жүретін екен. Менің ниетім дұрыс дегеннің өзі ниет деген көңілге байланысты. Иә, мен көңілім осы керемет болып кетті, төсін ашып жалынбай жүргендер сөйтіп айтады. Онда оның көңіл болмысын көңілкені көңіл бой өрісіменен, ақылменен, мына ойлау қабілетіменен және оны мына өлінің ризалығымен, иманмен байланысты. Сондықтан мына иманды, сенімді екеуі бір атаудың өзі, рух пен жанды бір атаумен бірдейді. Рух деген ол бастапқы алланың үнсіз тілі, сөз. Баста сан болды, саннан сөз шықты. Сөзден барып ол енді оны алланың үнсіз тілі пайда болды. Басқа тіл дегеннің өзі
біз осы басқа біреу осы сөз бұзылған, сөзіміздің бұзылған ойлардан пайда болады. Осыны басқа байдан біреуі мынау біздің әдетімізбен байланысты болса, тоғызы болсын мынау қылықпен байланысты болады. Мінекей біздің әйелдің мына әйелдерде бұл қылық әйелдерден сезімдік ақыл, мынау қарекеттік ақыл еркектерден пайда болады. Осыны бір біріне қосып алып біз ақылдың тұтастығын қалыптастырамыз. Бұл енді бізге енді қазір енді мына енді мазхабшыларды жаңағы сұрап жатыр да, енді бір осы мазхабшылардың деп қай мәселеде адасуды айтты. Енді қарап отырсам, оның мына мәселеде адасты деп, біз неған менен 30 түрлі мазхабтың адасу белгілерін жаздым. Айналып келгенде көп нәрсе бұрттұрсы да бар, бұрсы да бар. Оның негізгі бәріміздің мазхабшыларымыз, бүкіл қазақ халқының адасуы, оның бәрі айналып келгенде біз өзіміз мына әруақтық білімді меңгерген өзімізді тани алмаудан, айналып келгенде бір бірімізге осы қуат қосуды меңгере алмаудан, және біздің кәдімгі өзіміз ойларымыздың бәрі шектеліп қалған бұрынғы заман білімдеріне байланып қалып, бүгінгі заманға сай мынау жан ғылымының ұрықтың соны бұрынғы аталардың қарған мирас аманаттарды жақсы сөздерді жалғастырып, Абай атамыз, Шәкәрім атамызды біз бүгінгі күн тіліменен, бүгінгі күн білімменен түсіндіре алмаудан пайда болып отыр да. Бұл қателік жалғыз мазхабшыларда емес, бұл қателік бізде де бар. Мінекей қателік менде жоқ деп мен де айта алмаймын, өйткені менде де қателік бар. Бірақ бұл қателіктерді мен өзім бұрынғы замандарда осыдан 7-8-10 жыл бұрын жазған жазбаларымнан байқаймын. Бірақ оны қателікті түзеп жүрген жоқ, өйткені оны түзейтін ертең біздің артымыздан келе жатқан ұрпақтарымыз, жастар өседі, даналыққа жетеді, солар түзесін. Олар да бір болсын, бір бізден қате тауып болсын деген бір. Бірақ бұл қате қазіргі уақытта ешкімге зияны жоқ, бүгінгі көпке қате емес. Бірақ кейінгі қарап отырсаң енді ақыретке жалынған сайын бір 10 жыл 5 жыл алда ойлану қабілет болады. Мүмкін 5 жылдан кейін, 10 жылдан кейін ба ол қате болып табылар. Ол құлақтарды тағы да оны қайтадан түзетін. Бұл енді біздің құлшылығымыз болады, немесе бір тек түсінігімізге кейбір сөздер қате болады, ойында бір шамалы ерекшелік болады. Осындай осындай жағдай. Оны Өтеубайда атамыз да кезінде жазып берді, мен осы үш қате жібердім, соны тапсаңдар керемет, оның қателерін көрем, арнайы жіберген. Осындай осындай біз енді мына жастарымызды артымыздан айтқан осы даналыққа жетуге ықыластыларға бізде мүмкіндік беруіміз керек. Бәріміз өзіміз білгіш бола бермейік. Шында арасында өз қате жіберіп, солардың қатесін тауып, солардың бір қуанына куә болсақ, онда үлкен бір біз үшін нығмет болар еді. Аман болайық ағайын.